Даланың енді кірді ажар өңі, бақ білім қазағымның ғажабемі, арлысын ұрпағына үлгітетін, армысың алтын құрсақ қазақ елі. Қайырлы күн қадірлі ұстаздар, қазылар алқасы, және жалпы білім беретін пәндері бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсына қатысушы жас дарындар. Добрый день, дорогие гости, участники республиканского конкурса научных проектов. Мы рады приветствовать вас на республиканском заключительном этапе конкурса. Республикалық ғылыми жобалар конкурсының қорытынды кезеңі 2004 жылдан бастап дәстүрлі түрде Алматы қаласында ұйымдастырылып келген. Биыл елдегі пандемияға байланысты алғаш рет онлайн режимінде өткізіледі. Конкурс научных проектов с 2004 года ежегодно проводится в городе Алматы. В связи с пандемией в этом году впервые конкурс проводится в онлайн-режиме. Республикалық ғылыми жобалар конкурсын ашық деп жариялаймыз. Как говорил великий Абай в своих словах назидания, чтобы заняться наукой, прежде всего нужно полюбить ее, иметь стремление к ней. Если ты ценишь знания как высшее благо, каждое открытие новых истин принесет твоей душе покой и удовлетворение. Крепко запоминай то, что ново для тебя, тогда появится стремление к поискам, любовь к науке, память хорошо усвоит и запечатлеет в себе то, что ты видел и слышал. Алғашқы құттықтау сөз Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығының директоры Боранбай Ақжол Аманжолына беріледі. Құрметті оқушылар, құрметті ұстаздар, құрметті ата-аналар, ұйымдастырушы комитеттің өкілдері, сіздерді Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі жыл сайын жақсы дәстүрге айналдырған жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл біздер үшін бірден бір маңызды шарамыз. Әлемдік пандемия білім беру саласына күнделікті тыныс-тіршілігімізге өзгерістер алып келді. Алайда өмір қауіпсіздігі мен денсаулық қашанда маңызды, басты құндылық. Сол үшін конкурсты онлайн режимде өткіземіз деп шештік. Аталған зияткерлік сайыс оқушылардың ғылым негіздеріне қызығушылығын дамыту, жоғары сынып оқушыларын ғылым мен техниканың әртүрлі салаларындағы шығармашылық қызметке тарту үшін өткізіледі. Дорогие участники, дорогие педагоги, члены оргкомитета, я вас рад приветствовать на церемонии открытия республиканского конкурса научных проектов. Данный конкурс проходит в целях развития интереса у школьников к основам наук, привлечения участников старших классов, творческой деятельности в различных областях науки и техники. Конкурс проводится по четырем направлениям. Это научно-технический прогресс, как ключевое звено экономического роста, математическое моделирование экономических и социальных процессов, здоровая природа, природная среда, основа реализации стратегии «Казахстан-2050» и исторические памятники Казахстана и перспективные туристические маршруты. В данное время проведены три этапа конкурса. На первом этапе школьные районные и зарегистрировались 18 тысяч учащихся, из них более половины из сельской местности. На втором этапе отборочном приняли участие более 8 тысяч учащихся. По итогам научной экспертизы на заключительный этап по решениям членов жюри допущены 576 научных работ, над которыми трудились, работали 750 учащихся из 382 организаций образования. Согласно правилам проведения конкурса, победители и призеры будут награждены дипломами Министерства образования и науки Республики Казахстан. Всем участникам конкурса желаю удачи, пусть вас не покидает ощущение радости и праздника. Желаю вам интересных творческих открытий, здоровья и благополучия. Хурметті қатысушылар, ұстаздар, сіздерге шығармашылық игі бастамаларыңызға, педагогикалық ізденістеріңізге жаңа серпін, толағай табыстар тілеймін. Назарларыңызға рахмет.
Назарларыңызда Қазақстан Республикасының әнұраны. Жастығыңды ізденуге арнаңыз, білім дарлық танытыңыз, талмаңыз. Бағындырып білімнің асуларын өрлей бер, өркіндей бер, самғаңыз. Республикалық ғылыми жобалар конкурсының қорытынды кезеңіне қатысатын қатысушыларды қошеметпен қолдайық. Так давайте же поприветствуем участников республиканского конкурса научных проектов. Акмолинская область. Ақтөбе облысы. Алматинская область. Атырау облысы. Батыс Қазақстан облысы. Восточно-Казахстанская область. Жамбыл облысы. Қарағанды облысы. Костанайская область. Қызылорда облысы. Мангистауская область. Павлодар облысы. Северо-Казахстанская область. Түркістан облысы. Город Алматы. Нұрсұлтан қаласы. Город Шымкент. Назарбаев зияткерлік мектептері. ФМШ города Нұрсұлтан и Алматы. Абай атындағы республикалық мектеп интерната. Республикалық ғылыми жоба конкурс Zoom платформасында 4 бағыт 18 секция бойынша өткізіледі. Бірінші бағыт – ғылыми техникалық прогресс, экономикалық өсудің негізгі буыны. Секциялармен таныс болыңыздар. Физика, техника, жер және космос туралы ғылымдар. Второе направление – математическое моделирование экономических и социальных процессов. Секции – математика, прикладная математика, информатика и экономика. Үшінші бағыт – таза табиғи орта. Қазақстан 2030 стратегиясын іске асырудың негізі. Секциялар – химия, биология, және қоршаған ортаны, және адам денсаулығын қорғау. Четвертое направление – исторические памятники Казахстана и перспективные туристические маршруты. Секции – история, правоведение, краеведение, этнокультуроведение, языкознание, литература и английский. Бүгінгі республикалық ғылыми жобалар конкурсында түрелі кететін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Назарбай университеті, Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының ғарыш жүйелерін дамыту басқармасынан және Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің биология кафедрасының профессорлары және Астана IT университетінің профессорлары түрелік етеді. Уважаемые участники конкурса, перед вами выступает обладатель главного приза «Дельфин Фести» в Батуми, финалист «Сан Ремо Джуниор»,
серебряный призер международного конкурса «Славянский базар» в Витебске, финалист детского Евровидения 2019, победитель проекта «Голос дети 2019» Ержан Максим с песней «Арманыңнан қалма». Сәлем! Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсына қатысушы достар. Өнер мен ғылым еліміздің жарқын болашағына жетелер қос қанатымыз сияқты. Сол үшінде мен сіздерге әнімен қолдау көрсетуге келіптімін. Бойдағы бәрімен қатар орасан еңбектің күшімен жеңіске жете беріңіздер. Бүгінгі шырқалары ән өздеріңіздің құрметтеріңізге арналады. There's a miracle that comes from above. It'll help you write your name in the stars. When you have a dream, you go tirelessly. Don't regret and hold it dear. Only then you'll find the desire of your heart. And if you pursue the dreams as pure, every soul will run for you. Don't pursue your dream, so just hard as it may seem. Don't pursue your dream, they are here to see you weep. Don't pursue your dream, keep on giving it. Арманың сенің шақ етер атқан таңдай. Бар әлем саған жолын ашар, талабың болса таудай. Арманың қалма, бәрі де өрін талғанша. Бағдарлап білім танымды, жүйеліп сөзің орында, бейік шыңнан көрінер шәкірттер біздің дарында. Құрметті жас зерттеушілер, сіздерге бүгінгі сайыста сәттілік тілейміз. Ғылыми жобалар конкурсының жұмысын бастау үшін берілген сілтемелер бойынша секцияларыңызға кірулеріңізді сұраймыз. Пожелаем успешных выступлений нашим новым исследователям. Внимание, уважаемые участники! Переходим к защите научных проектов. Просим вас заходить в ваши секции по ссылкам. Назарларыңызға рахмет!
Мухаммедияр ақырын тыңдап отырады, тапсырманы берем, бағыт-бағдар берем, сол жұмыспен өзі жасап береді. Мен берген бағытымды нақты түсініп, орындап беретін бала. Еңбек қор біріншіден, екіншіден іздену өте жоғары, өзіне алдына мақсат қоя білетін бала. Ғылыми жобамен алысуды жалпы алдыңғы жылы бастадым. Және де сол жылы республикалық деңгейге дейін жеттім. Министерство образования, вот в данном конкретном случае, и научно-практический центр Дарын делает огромную, колоссальную работу. И вот то, что произошел, вот этот вот конкурс научных проектов, это доказательство этому. Дети в себя верят, они такие уверенные, они такие целеустремленные. Мен әкем негізінде математик болған кезінде, сонан айтам ғой мен. Нағаш атасына тартып математик болған мен балам деп. Әжесінің баласы бұл. Төрт оқып жүргенде қала оқиын деп, соған кеттік қой енді. Осы жақ досым болды, досым айтқан осы балаға. Оқуыста қалай болады осы жаққа деп. Соның өзі шақырды мен, соны жер алып кетті, сөйтіп келдік енді осы баланың қасына. Сыпатпа жаман емес, еңбегімізді ақтап жатыр осы. Балам мынау аман-есен барып, біздің үмітімізді, мектебіңнің үмітін ақтап, жоғары биіктерден көрініп, орын алып кел. Сенен үміт күтеміз, балам ау. Жолыққанда жолың болып, қызырасы жолдасың болсын. Менің жобаңыз жемісін көріп, орындармен жүлделермен барады деген бұсымаққа. Жүзден астам, 800-ге жоқ оқушы деп дейді. Енді оның орналастыруының өзі, олар менен жұмыс жасауының өзі, қазіргі Алмағайып заманның өзінде олардың аман-есен келуі, одан кейін аман-есен орналасуы, аман-есен елдеріне жетуі дегеннің өзі үлкен мәселе ғой. Соның бәріне орталықтың қызметкерлері сенақты, тыңғылықты жауап беріпті деп ойлаймын. Өте жақсы деңгейде. Сайысқа Нұрсұлтан қаласындағы жел генераторларының ел экономикасына тигізер пайдасы атты жобамды алып келдім. Қазіргі таңда бұл өте актуалды мәселе, себебі осы электр энергиясын өндірудегі қазіргі таңдағы отын көздері таусылуға жақын. Мысалға айтар болсақ, тас көмір 570 жылға, мұнай мен газ 45-50 жылға ғана жетеді. Және де осы отындарды жаққан кездегі бөлініп шығатын көмірқышқыл газы бұл ауа райының әлемдік жылуына алып келеді. Және де осы мәселелерді шешу үшін мен өзімнің осы жобамды жазған болатынмын. Мен өзіме 100% сенімдімін, бірақ та осы балаларды көргенде, осыншама қатысатын балаларды көргенде қобалжу туғаны рас. Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсының ашылу салтанатына қош келдіңіздер!
құрметті қатысушылар, құрметті әділқазылар мүшелері, құрметті қонақтар, сіздерді осы бүгінгі дәстүрлі 22-ші рет өтіп жатқан Республикалық ғылыми жобалар конкурсының салтанатты ашылуымен құттықтаймын. Балалар келеді, солардың арасындағы жаңа жұмыстардың таңдау өте қиынға соғады, әрине біз үшін. Себебі әр баланың жұмысы, ойы, идеялары керемет. Балалар жайғана модель емес, не программа емес, сонымен қатар сол өздерінің ойлап тапқан техникалық құралдарын алып келеді. Біздің жобамыздың аты автоматтандырылған сүйену таяғын зағип адамдардың өмірін жеңілдету үшін қолдану. Бұл жоба біз білуімізше еш жерде жоқ, және алғаш рет біздің қолымыздан жасалып отыр. Механикал энергиясын электр энергияға айналдырады. Құлаған жағдайда ол сенсор сезіп, бірден дыбыс шығару нәтижесінде ол зағип адам таба алады бірден. Екіншісі, бір кнопканы басу нәтижесінде ол көліктердегідей сигналдағыдай дыбыс шығаратын болады. Алдымнан былай тұрыңыз, мен зағип адаммын дейтін сигнал беретін болады. Қолданушының телефонмен байланысқан, ол біріншісі мысалға кез келген бір контактар телефон соғу, немесе сол адамға хабарлама жіберу. Яғни, мен қазір бұл жердемін, маған көмек қажет, және сол арқылы ол контакты бұл адамның қай жерде екенін білады. Біздің негізгі сүйену таяғымыз, ол бүгілмейтін болған алғашында, областной этапта бізге неліктен бүгілмейтін істемеске дегенде идея берген болатын. Сондықтан біз ол автобусқа немесе басқа да орындарға барған кезде оны комфортный жағдайға келтіру үшін оны бүгілетін қылатын болатынбыз. Өте мазмұн өтті, өте сауатты өтті, өте таза өтті деп есептеймін. Таза өтті дегенде енді бұл жерде ұрлық жасап, анамнан қымқыратын ештеңе де жоқ, бірақ кәдімгі бала болғаннан кейін олар ортаға осы мәселені салам, мен сөйлеймін, мен өзімнің ғылыми ойымды, көзқарасымды дәлелдеймін деп сеніп келді ғой. Сол сенімдеріне селкеу түспеді деп ойлаймын. Название моего научного проекта – это использование магнитных наночастиц в медицине. Вот. Это при помощи него мы сможем адресно доставлять лекарства в наше тело, в нужное место, потом делать операции без внешних порезов и магнитно делать сшивание и магнитную гипертермию мы сможем делать при помощи него. Можно вылечивать рак при помощи него потом в будущем. Біздің жастарымыздың және таланттылығы, қанша іскерлігі, қанша ғылымға деген қызығушылық өте жоғары екенін байқадым. Жалпылай біздің мына дарын орталығынан жүргізіп отырған мына конкурс өте жоғары деңгейде өтті. Уровень был очень высокий, хотелось бы отметить. Работы были самые разнообразные, тематика, начиная от никнеймов, цифровая лингвистика, компьютерный язык, художественные произведения, поэзия, художественные средства в поэзии, в русской. То есть тематика самая разнообразная, но какая бы тематика ни была разнообразная, отмечается глубокий теоретический и практический подход детей. Чувствуется, что они работают давно над этими темами, и многие из них имеют практический выход. Тема моего проекта является создание Smart City. Получается, сам аспект, научный проект, включает в себя 6 аспектов. Это, получается, безопасность детей, программа, которая была создана на платформе Arduino. Сама программа заключается в том, что, например, в нынешнее время участились случаи того, что дети пропадают в то время, как они идут в школу, либо от школы.
получается, сама программа будет отправлять сообщение на телефон родителю о том, что ребенок благополучно дошел до школы, либо вышел из нее. Также у нас есть автоматизированная система борьбы с пробками. Эта система выявляет количество машин, которые застряли в пробке именно в односторонней. И, получается, смещает саму дорогу на одну полосу. А также у нас есть система борьбы против, получается, мошенничества на выборах. Получается, мы обеспечиваем лимитированные выборы. Мы использовали для этого платформу Visual Studio на языке C-Sharp с использованием библиотек OpenCV и EMGU. Эта библиотека используется для того, чтобы распознать лицо человека. И, к примеру, если мы вводим такую программу, то он распознает лицо человека, который пришел на сами выборы, он вводит свой ИИН, сохраняет его в базу данных, и если этот человек приходит на выборы второй раз, сама система будет распознавать его лицо и соотносить к ИИН. Информация өркендеген заманда бұлардың жаңағы деңгей жоғары болып тұр. Өйткен әлемдік деңгейдегі жаңағы барлық мәліметтердігімен таныстырып отыр. Сонда соңғы мысал жаңалықтарды бұлар өте өздері қарап тауып отыр. Біздің кезімізде біз енді Совет үкіметінде өмір сүрдік, барлық информацияның бәрі Ленин кітапханасынан Москвадан алдыратынбыз. Мына студенттердің қазіргі білім алудағы мүмкіншілік өте жоғары. Информатизация, они уже мыслят глобально. Они не в закрытом пространстве, они мыслят масштабно, глобально. У них выход, допустим, у нас сопоставление шло, один проект шел, Великобритания, Канада, США. То есть они сравнивают, и у них есть эти данные все, они анализируют. Они выходят за рамки Казахстана, и это замечательно. Оно для геодезии, для картографии, также можно его использовать в спасательных службах. То есть для выявления каких-либо дефектов на местности, в строительстве можно использовать. Здесь установлена курсовая камера, можете видеть ее. С помощью ее можно наблюдать всю картинку сверху. То есть для видеосигнала используется шлем. В шлем наблюдается картинка. То есть вот. Работают рули высоты, рули управления и также мотор. То есть я вижу вот такую картинку. Кейбір ғылыми сөздер біздің кезімізде қазақша болмады ғой. Бұлар жаңағы ғылымға қазақша сөйлетіп жатыр ғылым. Бұның өзі қуантатын жағдай. Біздің кезімізде көбі жаңағы орысша болған, ағылшынша да мысалы проектілер болып жатыр. Осының бәрі қазақтың болашағы, қазақ жастарының болашағы жоғары деп айтуға, бағалауға болады. Это поколение Next. Сайыс мен бұрынғы қатысқан сайыстармен салыстырғанда өте ауқымдырақ. Сонымен қатар бұл сайыстың өзіндік ерекшелігі бұл өзің барып, өзің жазған жобаңды қорғайсың. Мен сол осы жағы мені алаңдатып тұр десе де болады. Себебі мен қазір бар жылдар бойы жазған жобамды бір сәтте құртып алуым мүмкіншіліктерім өте. Мен осы жобаны 2019 жылдың мамыр айынан бастап жасадым. Оған дейін мен өзімнің ғылыми жетекшім Гүлшат Борисовнамен бірге тақырыпты талдап, оны қалай жазса болады, оның маңыздылығы несімен актуалды ол проблема. Соның барлығын қарастырды оған дейін, ал мамыр айынан бастап өзімнің зерттеулеріме көштім. Астанадан келгендегі мақсатымды сәл орындауға сәл жетпей қалды деп ойлаймын. Себебі осы әділ қазылардың қойған сұрақтарына жауап беру кезінде кідірістер болды. Жақсы маң, өзің өзің. Жақсы. Бәрі жақсы шықты ма?
Я жақсы шықты сол. А мен мына жерде прямо трансляция көрдім, барлығы нормал сияқты. Барлығын көрдім ғой. А сырт көзге білінеді ғой, сол қалай шықты, вообще жақсы ма? Иә, жақсы. Бәрі нормально. Күшті. Андай бір қателіктер болды ма менде? Жоқ, ондай барлық сұрақтарына бәріне жауап бердім меніңше. Ешқандай жаңа тоқтап қалды, неғылған көрген жоқпын. Ай, білмедім сол. Сұрақтарға сол бір екі үш пауза болды ғой сол. А, білмедім ба. Ах, сол. Бәрі нормальный сияқты ғой. Күшті. Орын алып шық енді балам. Ай, иә, бұйырғанын көреміз ғой енді. Осындай конкурстар бізге үлкен мүмкіндік береді барлығымызға. Каждый үшінші орын, екінші орын дегенде, о, енді екінші орын, или бірінші орын, или енді бірінші орын аламыз, оны күтіп отыру керек. Балама дейін Асқар Назарбаев, интеллектуальная школа. Адреналин қатты өн. Комаров Николай, Алматинская область. Это было достаточно сложно, но неоднократно доказано, что любые высоты покоримы. Все можно покорить, если приложить должные усилия. Я считаю, если каждый будет также стараться работать над этим, каждый сможет получить призовое место. Это такое хорошее чувство, чувство наслаждения, когда называют твою фамилию, и ты выходишь на саму сцену. Я очень благодарен своим руководителям со школы Нурланова Айзек Кемелани, также всем учителям, которые нам поддерживали и верили в нас. Тіл білімі секциясынан қазақ тілінен әлеуметтік желдегі сөздердің қате қолданыстарының әдеби тілге кері әсері тақырыбында ғылыми жоба әкелген болатынмын. Және де осы тақырыпта екінші орын алдық. Мен өлкетану секциясы бойынша Ұлытау ұлтиясы деген жобаны қорғадым. Мен өкінішке орай орын ала алмадым, алайда орын алмасам да осындай дәрежедегі сайысқа қатысқаныма өте қатты қуаныштымын. Нұртуған Мұхамедияр, город Нұрсұлтан. Бошанова Ая, Карагандинская область. Саржидан Зинит, Северо-Казахстанская область. Мурат Алихан, Карагандинская область. Айшифер Айзен, Дубинская область. Султанбек Жибек, Туркестанская область. Әр балаға мүмкіндік бердік, тыңдадық, сұрақ қойдық, сұрақ жауап алмасу болды. Өзінің алып келген жұмыстарын толыққанды ашуына мүмкіндік бердік. Және сол себепті біз әділ болдық деп ойлаймын. Менің ойымша барлығы адал өтті. Өйткені
Әділ қаза алқасының қойған сұрақтары, онымен қоса олардың бізге деген көзқарастары өте академиялық шыншылдық жағынан жақсы болды. Біздің қолымызда фамилия болған жоқ. Теккен тақырыбы бар. Все работы были зашифрованы. И работали мы в режиме онлайн, под камерами, что называется. Поэтому мы действительно детей не знаем. Сондықтан біз ол жерде ешқандай жаңағы жершілдікке бөлу, қалаға бөлу, басқа мәселе, немесе университетке бөлу, руководителге, жетекшіге бөлу деген мәселен біз ешқан қарастырғам жоқ. Олимпиада прошла на высшем уровне, я считаю, очень честно, потому как велось видеонаблюдение, также были введены новые правила, на проектах не указывались имена, фамилии, отчества, также класс не указывался. Аманжол Ақжалұлы өзі бәрін ішін аралап көріп отыр. Жабық кабинетте емес, бәрі бірін-бірі қарап, ашық отырғаның өзі де бір нағыз жаңа ашық, сосын нағыз бағалады деп ойлаймын. Это правильно и это комфортно нам работать. Потому что, ну, действительно, очень комфортно работалось. Это никак не сковывало никого. Это и для детей приятно, это и для нас хорошо. Мы открыты всегда, поэтому все было абсолютно прозрачно на все 150%. Балалардың нағыз талантына қарай бағаланды. Істеген жұмысына бағаланды. Жалпы мен осы бір сайысқа бір жақсы бір нәтиже шығарам деген мақсатпен бардым. Себебі осы алдыңғы жылы дәл осы сайысқа қатысқанда мен жай грамотаған алған болатын және де сол кезде маған бұл бір ауыр соққы тиді десек те болады. Және де сол кезде мен өз алдыма мақсат қойып енді осы бір үшінші орынның өзі үштің өзі күштейді ғой. Сол өзімнің мақсатыма жеттім деген ойдамын. Енді келесі жылы бұдан да жоғары деңгейде өнер көрсетемін деген ойым бар.